Баршаларыңызға сәлем. Бүгін 1 минутта А4 форматтағы суретті қалай А1 форматтағы суретке ауыстырып жасауға болатынын сіздерге көрсететін боламын. Ең алдымен менің бастауыш сынып дидактикасы каналыма тіркеліп, тегін лайктарыңыз бен комментарияларыңызды аямаңыздар. Ең алдымен өздеріңізге керекті суретті таңдап, мышканың оң жақ батырмасын басып, изменить деген жерді басасыздар. Экран беті ашылғаннан кейін файл деген жерді таңдап, печать деген жердегі параметры страницы деген жерді басасыздар. Одан кейін сіздерге осылай экран беті ашылады. Сіздер таңдайсыздар. Книжныйды таңдағаннан кейін разместить деген жерге 3 деген цифрды қоясыздар. 3 цифрын 2 яшыққа да жазасыздар. Сіздерге дәл осындай әр бөлшегі А4 форматтағы суретті басып шығару керек болады. Ол үшін сіздер печать бөліміндегі предварительный просмотр деген жерді басып, өзіңіздің әр бөлікке бөлген суретті жеке-жеке қарап шығуларыңыз қажет. Дәл осындай форматтағы суреттерді өзіңізге кез келген тақырыпқа байланысты шығарып, тақталарыңызға іліп қоя аласыздар. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.